Билғы бастауда жаңа шылдық көп. Қатысатын елдер қатары көбейіп, жаңа аталымдар қосылған. Осы жылы отандық кинотуындылар Жапония, Мысыр, Грекия, Франция, Израиль және Германия елдермен сынға түсіп жатыр. Олардың арасында осы күзде Венецияда тұсаукесер өткен Елдар Шибановтың «Горный лук» фильмі бар. Одан бөлек фестивальде Асқар Ұзабаевтың «Бақыт» және Әділхан Ержановтың «Адемоканы оқыту» картиналары көрермен назарына ұсынылды. В этом году на 10-м юбилейном кинофестивале... Жас режиссерлердің байқауға деген қызығушылығы жылдан жылға артып келеді. Бұл мыңға жуық өтінім түсті. Бұл бұрын соңды болмаған рекордтық көрсеткіш. Сонымен бірге қатысушы елдердің географиялық ауқымы да кеңейді. Америка, Канада секілді елдерден бұрын үміткерлер болмайтын. Бұл жыл сайын фестиваль деңгейінің көтеріліп келе жатқанын байқатады. Бастау халықаралық кинофестивалі жас режиссерлер мен киносценаристердің талантын шыңдайтын бірегей алаңға айналды. Сынға түсіп жатқан фильмдердің бәрі де қатысушылардың дебюттік туындылары. Алғашқы деген аты ғана болмаса, кино тақырыптары күрделі және кадрлары өте сапалы. Олардың еңбектерін шетелдік мамандар бағалайды. Таңдалған отбордан өткен кинолар бізге үлкен үміт береді. Себебі мына қазіргі жастардың кәсіптік көркемдік деңгейі шүкір өте жоғары. Өте жоғары. Одан кейін мына ұлттық иісі бар. Олар көрделі осы проблемаларға көп назар аударады. Жас таланттарды қолдауға бағытталған шығармашылық байқау 3 желтоқсанға дейін жалғасады. Іріктеуден өткен әлемнің үздік кинотуындыларын Алматы қаласы тұрғындары кинотеатрлардан тегін тамашалай алады. Ал кіл мықтының арасынан топ жарып шыққандар қомақты қаржылай сыйлықтармен марапатталмақ. Наскен Еркін, Ұлағат Арғын, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.